құрметті оқушылар, ал енді келесі кезекте 7-ші сабақтың А тобына қатысты бірнеше есептерді мысал ретінде қарастырамыз. Мысал үшін 147-ші жаттығудың бірінші есебі. Бұл жерде есептің белгіні мынандай. Қарбыз массасының 98% су, 5 кг қарбызда қанша су бар? Яғни процентке байланысты берілген есептер. Бұндай есептерді біз ең алдымен қысқарта жазып алатын едік. Демек, бұл жерде 5 кг қарбызда қанша су бар деп сұрап отыр. Бізде 5 кг қарбыздың жалпы массасы, сол себепті оны 100% деп белгілей аламыз. Ал енді мына жақта 98% су деп отыр. Демек, мына жерге 98% деп жазып қояйын. Осы 98% су болса, онда оның массасы қанша екенін табуымыз керек. Яғни судың массасы. Бізде ол белгісіз, сол үшін X деп жазайық. X деп отырғанымыз судың массасы, ал 5 кг деп отырғанымыз жалпы қарбыздың массасы. Бұл жерде енді пропорция түрінде жазайық, яғни 5-тің X-ға қатынасы тең болады 100-тің 98-ге қатынасына. Бұл жерде пропорцияның белгісіз мүшесін табатын болсақ, онда X тең болады 5-ге 98-ді көбейтеміз және оны 100-ге бөлеміз. Сонда бұл жерде бұларды көбейтіп бөлетін болсақ, 4.9 деген жауап шығады. Демек, біздегі 5 кг қарбыздың егер 98% су болатын болса, онда 5 кг қарбыздың 4.9 кг су екен. Келесі есеп. Яғни, 148-ші жаттығу, бұл жерде есептің берілгені мынандай. Саяхатшылар 64 км қашықтыққа барды. Бұл жүруге тиісті межеленген қашықтықтың 20%-ндей. Саяхатшылар жалпы неше километр қашықтыққа жүруді межелеген еді? Бұны да қысқаша жазып алайық ең алдымен. Мысал үшін, саяхатшылар жалпы қанша қашықтыққа жүруді межелеген еді деп сұрап тұр, оны жалпы қашықтығын біз X деп алайық. Өйткені ол бізде белгісіз, яғни қандай да бір X километр жүру керек болды. Ол жалпы болғандықтан оның жалпы сандарды біз 100% деп алатын едік. Жаңа қарбыздың жалпы массасын 100% деп алдық. Бұл жерде жалпы жүруге тиісті жолды 100% деп алайық. Ал бұлар 64 км жүрді. 64 км деп отырғанымыз, демек 20% деп айтты. 20% деп сәйкесінде жазайық. Неке қысқаша жазып алдық есептің берілген. Енді бұларды қатынас түрінде жазып алайық. Яғни x-тің 64-ке қатынасы тең болады 100-дің 20-ға қатынасына. Белгісіз мүшесін табу үшін пропорцияның 64-ке 100-ді көбейтеміз және 20-ны бөлеміз. Сол кезде 320 деген жауап шығады. Демек, біздегі саяхатшылар жалпы 320 км қашықтыққа баруды межелеген еді. Осы 320 км-дің 20% бізде 64 км болады. Бұл есеп шығару үшін ең алдымен ақшамдап жазып алдық, және де пропорция қатынас түрінде жаздық. Одан кейін пропорцияның белгісіз мүшесін тауып алдық. Ал енді А тобына қатысты қарастыратын ең соңғы мысалымыз 149-ші жаттығу. Бұл жерде есептің берілгені мынандай. Қарбыздың жерге себілген 160 тұқымының 144 өнді. Қарбыз тұқымының өнімділігі неше процент деп сұрап отыр. Тұқымның өнімділігінің формуласын сіздер өте жақсы білесіздер. Яғни оның өнімділігін табу үшін біз бөлшектің алымына қанша өнді соны жазатын едік. Бізде 144 өнім шықты, демек 144-ті жазатын едік. Ал бөліміне жалпы себілген тұқымдар жазатын едік. Бізде себілген тұқымдар саны 160-қа тең. Демек, 144 бөлінген 160 көбейтілген 100%. Яғни тұқым өнімділігінің формуласы өніп шыққан тұқымды жалпы себілген тұқымдарға бөліп, оны 100%-ға көбейтеміз. Бұл жерде 144-ті 160-қа бөлетін болсақ, 0.9 шығады. Ал оны 100%-ға көбейтсек, онда 90% болады. Мінекей, бұл жерде біз есепті шығару үшін тұқымның өнген сандарын жалпы тұқым санына бөліп 100%-ке көбейттік, сол кезде 90% шықты. Демек, қарбыз тұқымының өнімділігі 90% екен. Жауабын өздеріңіз 90% етіп жазып аласыздар. Міне осымен А тобына қарастырған есептеріміз аяқталды. Қалған есептерді, осы мысалдарды негізге ала отырып шығарыңыздар.